Мен Қызылорда қаласы Шаңқай бөлігінде тұратын Рахметов Бірлік Үштайлы боламын. Осында Сайыпназар Ахун көшесінде тұрғанымызға 10 жылдан аса уақыт болды. Сол енді жаңа қоныс істеп келе, осы жерге көгалдандыру, көркейту жұмыстарымен айналысып жатырмыз. Жаңғыз мен емес, көршілерім де Құдайға шүкір бір-бірімізден көріп, бір-бірімізге ақыл айтып, гүл егіп, тал егіп, осы қаланың көркеюіне өз үлестерімізді қосып жатырмыз. Бізде енді қаламшадан да талдар шығады. Көктемде сыр талы, жиде деген ағаштарды қаламшадан ексеңіздер де тал өсіп өнеді, жеміс те береді. Қаламыздың әдемі, сұлу, келбетті болғаны жаңғыз біздің басшылықтарға, әкімдерге ғана керек емес, халық тұрғындарына да керек деп ойлаймын, есептеймін. Мынау өзіміздің өсіп келе жатқан ұрпақтарымызға үлкен өнеге деп есептеймін. Себебі әдемі қала болу керек, тазалық болу керек қаламызда. Президентіміз осы жыл басында жариялады ғой, таза Қазақстан деп. Сол таза Қазақстанға қосып жатқан үлесім деймін. Халықтың бәрі сол таза Қазақстанға, таза көшеге, таза қалаға өз үлесін қосылу керек. Қоса білу керек. Жалпы қала тұрғындарына өзіміздің өнеге ісімізбен лайық болуымыз керек деп есептеймін.